Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар студияда Мейірлан Алтынбек. Сот орындаушылары мүлікті мемлекет пайдасына тәркілеу кезінде сылбыр жұмыс істейді. Ал борышкерлер амалын тауып тәркіленуі тиіс мүлікті сатып үлгереді. Бұл туралы бүгін облыстық прокуратурада өткен брифингте төртінші басқарманың аға прокуроры Ақеділ Үсенов хабарлады. Толығырақ тілші материалында. Мемлекет пайдасына мүлік тәркілеуде заң бұзушылықтар өте көп. Тәркілеуге жататын мүліктер уақытылы анықталмайды. Анықталса да оларға дер кезінде тыйым салынбайды. Ал сот орындаушылары мүлікті бағалау шарасын ұзаққа созбалады. Осыны пайдаланып, борышкерлер иелігіндегі мүлікті сатып, не өзгенің атына жаздырып қояды. Мысалы, жақында сот тәркіленсін деп үкім шығарған Татра көлігін иесі 500 мың теңгеге сатып жіберген. Татра бойынша мұнай ұрлық бойынша қолданылған көлік құралы, оны уақытылы тыйым салынған, бірақ құзырлы органға тіркеуге тыйымды қаулыны жолдамаған. Прокурорлардың араласуымен мәміле заңсыз деп танылып, қазір сатылған көлікті мемлекет пайдасына тәркілеу шарасы жүргізілуде. Мәмілелерді заңсыз деп тану туралы тағы екі талап арыз сотта қаралып жатыр. Тәркіленуі тиіс мүлікті уақытында бағалауға жолдамаған екі сот орындаушысы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Тағы төрт дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бір қылмыс бойынша уақытылы тыйым салу туралы қаулыны құзырлы органға жіберу дерегімен Моғазы ішкі істер бөлімінің тергеушісіне қылмыс қозғалды. Салақтықпен қатаңдап тергеу амалдары жүргізіліп жатыр ол бойынша да. Прокурорлардың ықпал етуімен тәркіленген шикі мұнай, бағалы металл және өзге де мүліктерді қосқанда жалпы сомасы 25 миллион теңгенің дүниесі мемлекеттің қарамағына өтті. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Красногорская көшесіндегі нөмірі 8-ші үйдің тұрғындары термо жаңғырту бағдарламасының кезегін күтіп шаршады. Екі жылдан бері құрғақ уәдеге сеніп келген олар биыл тек шатыр жөнделсе екен дейді. Себебі қатты желдің әсерінен төбедегі барлық қара қағаз ұшып кеткен. Енді сәл жаңбыр жауса 4-ші қабаттан аққан су 1-ші қабатқа жетеді. Төзімі таусылған тұрғындардың жайын тілшіміз Алтынай Сағындықова айтып береді. Мына үйдің тұрғызылғанына жарты ғасырдан асты, 50 жылдық тарих бар баспананың жыртығын жамау тұрғындардың өз қолынан келмеді. Себебі көбі зейнеткер. Сондықтан 2012 жылы термо жаңғырту бағдарламасына өтініш жазып, кезек күтті. Тұрғын үй инспекциясы биыл жобаны мақұлдауға уәде берген. Тұрғындардың 90% келісімге келіп, жөндеуді күтті. Бірақ арада 4 ай өтті, уәде орындалмады. У нас при сильном ветре сорвала крышу бикрост. Бізге шатырды жөндеп берсе екен дейміз. Себебі биыл қатты жел болып, барлық қара қағаз ұшып кетті. Енді сәл жаңбыр жауса бәріміз суға кетеміз. Термо жаңғырту бағдарламасына қажетті құжаттарымыз дер кезінде әзірленді. Тұрғын инспекциясы енді нені күтіп отыр, оны білмейміз. Жаңбыр жауса қайда барып, кімнен көмек сұраймыз? Төрт қабатты үйдің бәрі суға кететін болды. Вот как зайдешь, да у нас ванны вообще все мокрое. Қазірдің өзінде үйімізді сыз басты. Балаларымыз өзіміз жия орамыз. Бұл жағдайда қалай өмір сүруге болады? Төбедегі жыртықты құрылыс көбеуімен жамадық. Сонда да су ағады. Бізге көмектесіп, жөндеу жұмысын жасаса екен дейміз. Ең болмағанда биыл шатырды жауып берсе екен. Мұнда 48 пәтер бар. Термо жаңғырту бағдарламасына келісім берген 45 пәтер иесі күні-түні қалалық тұрғын үй инспекциясынан хабар күтіп жүр. Олар күрделі жөндеу жасатып, қалыпты өмір сүруді армандайды. Ал жауапты мекеме жоспары өзгертті. Биыл жыл басында бөлінген 469 миллион теңгеге 28 тұрғын үй жөнделген. Мемлекеттік сараптама негізі өткізіліп қойылды. Барлық несі жобалық сметалық документтердің барлығы. Енді қазіргі уақытта төбесі нашар жағдай болса, енді мына бізде алдыңғы 2011-2012 жылға істеген үйлердің жаңағы халықтар ақшасын кейін қарай қайтарып жатыр ғой. Сол қайтарылған ақшадан істейміз деген жоспарлап отырық қазір. Қайта енді қалай болса да төбесін болсын. Ендігі жұмыс шатырды тағы бір мәрте қарап, қосымша қаржы іздеу. Табылмаса тұрғындарға тағы бір жыл күтуге тура келеді. Құжатты қайта жинау, тұрғындардың келісімін алу жұмысы да қайта басталады. Бұл машақаттың әзірге қашан аяқталатынын ешкім де дөп басып айта алмайды. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік.
Қарақұрлықта белең алған Эбола безгегі Қазақстанға қауіп төндіру мүмкін бе? Қатерлі жұқпалы аурудың белгісі Ақтөбе облысының тұрғынынан анықталса, жергілікті медицина қайтып әрекет етпек. Бүгін нөмірі бірінші емханада облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті біріккен оқу-жаттығу жиын өткізді. Облыс орталығындағы дәрігер мамандардың іс-қимылын аудандардан жиналған медицина қызметкерлері бақылады. Батыс Африкадан іссапардан оралған ақтөбелік екі аптадан соң өзін нашар сезініп, емханадағы учаскелік дәрігеріне қаралуды жөн көрген. Қызуы көтеріліп, іші өтіп, әлсіреп, тамақ ауруы, бұлшық еттер мен бас ауруы мазалайтындығын айтқан науқастан учаскелік дәрігер бірден сезіктенді. Саламатсыз ба? Марат Жүсіпбекұлы, менің қабылдауымда аса қауіпті жұқпалы аурумен ауыратын науқас бар екендігін сізге шұғыл түрде жеткізгім келіп тұр. Эбола вирусына шалтықан адамның сондай-ақ бауыр және бүйрек қызметтері бұзылады. Кей жағдайда іштен және сырттан қан кетеді. Нөмірі бірінші емханада дәрігер кабинетінде отырған науқасқа дереу облыстық инфекциялық аурухана, тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті мамандары медициналық желілерден қызметі жетті. Адам жан осы Батыс Африка, Орталық Африка, жұмыспа мен туристік несімен барған кезде сояққа барып, сояқтан жұқтырмы алып көлі мүмкін. Егер де адамдар осы жанаға айтқан мемлекетке барып көлетін болса, ол медицина көмекке жүгінген дұрыс бағады. Сонда медицинтан бақылауына қаралған дұрыс. Науқас медициналық жедел жәрдем көлігімен облыстық инфекциялық ауруханаға жөнелтілді, ал учаскелік дәрігер кабинеті залалсыздандырылды. Батыс және Орталық Африканың кейбір елді мекендеріне ғана тән індет болғандықтан әлемдік ірі фармацевтикалық компаниялар Эбола безгегіне қарсы вакцина шығаруға құштарлық танытып отырған жоқ. Аурудың тарау қаупі төмен болғандықтан да тиімсіз. Бүгінге дейін Эбола індетін 4000-ға жуық адам жұқтырып, 2288-і құрбан болды. Қазақстандық туристерге Эбола безгегі анықталып жатқан елдерден аулақ жүру жөнінде ескертілді. Туристік компанияларда ақпараттандырылды. Айман Болатқызы, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Ақтөбе облыстық балалар стоматологиялық емханасында жылжымалы тіс бөлмесі пайда болды. Бүгін ғана емханаға жеткізілген стомкар деп аталатын стоматологиялық жылжымалы әмбебап рентген көлігі жергілікті Ақтөбе рентген зауытында шығарылған. Жаңа медициналық құралдармен жабдықталған бөлмеде тіс дәрігері күніне 20-30 баланы қарайлады. Жұлдыз Мейірханова тарқатады. Жылжымалы әмбебап кешеннің кәдімгі тіс дәрігерінің бөлмесінен айырмашылығы жоқ. Тіс емдейтін орындық пен рентген аппарат, шайыну бөлмесімен ауа баптағыш, тіпті қыста бөлмені жылыту құралына дейін бар. Құны шамамен 40 миллион теңге тұрады. Мұнда күніге 20-30 баланың тісін емдеуге болады. Оған бөлме таршылық етпейді. Емхананың тіс дәрігері Асылған Аймағанбетов бұл кешенмен алғаш болып Хромтау ауданына аттанғалы отыр. Хромтау қаласынан бөлек Қопа, Бөгетсай ауылдарында аялдайды. Содан соң кезек Қарғалы ауданына тиеді. Хромтау ауданынан Бөгетсай, сосын Қопа, там Ақжар деген ауылдарына барайын деп отырмын сол жаққа. Аудан балаларының тісін тексеріп қайтқан соң дәрігерлер бұл кешенмен қаладағы тіс емдеу кабинеттері жоқ мектептерді аралайды. Ал бүкіл қала бойынша оқушылар саны 800-ден асатын 10 мектепте ғана тіс кабинеттері жасақталған. Жылжымалы стоматологиялық кабинет алып жатырмыз. Бұл кабинеттің өзі енді ішінде барлық құрал жабдықтарымен стоматолог көмек көрсету үшін арналған құрал жабдықтарымен қамтамасыз етілген. Енді біздің ойымыз қазір жаңағы бұйрық бойынша 709 бұйрық бойынша бүкіл жаңағы 800 баладан артық оқушылар бар мектепте стоматологиялық кабинет болу керек. Бірақ ондай кабинеттің барлығы біздің қала бойынша тек қана 10 мектепте бар. Сондықтан жаңағы кабинеті жоқ мектептердің ауласына қойып, жаңағы балаларға мүмкіншілік болатындай ретінде сол стоматологиялық көмек көрсетейік деп отырмыз. Облыстық балалар стоматологиялық емханасының дәрігерлері әзірге бір жылжымалы тіс кабинеті жеткілікті деп отыр. Дегенмен қаржы бөлінсе тағы да алынуы мүмкін. Жылжымалы кешен енді емханадағы ұзын сонар кезекті азайтатын болады. Жұлдыз Мерханова, Алексей Оразов, Тәулік. Облыс бойынша біліктілік санатын көтеруге үміт білдірген 59 дәрігердің 5-еуі сынақтан өтпей қалды, ал 54-і жақсы көрсеткіш көрсетті. Енді сыннан сүрінгендер қайта емтихан тапсырады. Клиникалық тәжірибемен айналысатын дәрігерлер үшін тәжірибелік дағдыны бағалаудың жаңа тәртібі бойынша дәрігерлердің барлығы түрлі жағдайларда медициналық жәрдем көрсетуді меңгеруі тиіс.
Санат көтеруге қатысты үміт білдірген ақхалаттылар тәжірибелік жаңа бағалау рәсімімен сынақ тапсырды. Арнайы жабдықталған кабинеттерде шұғыл көмек көрсетуден мүдірмеген 54 маман жоғары санат көтеруге мүмкіндік алған. Олардың еңбек өтілдері де әртүрлі, сондықтан қойылатын талап та бөлек. Десек те соңғы кездері медицинаның дамыған жетістіктерде ақхалаттыларға 5 жыл еңбек өтілімен жоғары санатты дәрігер атануға мүмкіндік береді. Ал сынақтан сүрінген 5 үміткер қайта емтихан тапсырады. Әр дәрігер маман түрлі жедел медицина көмек көрсету керек. Мысалы, бүгін біліктілік емтихан тістелеу мен әңгімелесу мен өтті. Бұл әңгімелесу кезінде мына деңгейін анықтап алу қиын болды дәрігердің. Биылдан бастап әр дәрігер өзі қолымен жиналған тәжірибелі көрсетеді. Жаңа әдіс медицина саласында мұтуға бағытталған, дәрігерлердің шеберлігін шыңдау медициналық қызмет көрсету сапасын жақсартуға әсер етуі тиіс. Ардақ Ерубаева, Қанат Тасбағанбетов, Тәулік. Елімізде қыркүйектің екінші жексенбісі отбасы күні. Бұл күн биыл 14-ші қыркүйекке сәйкес келеді. Мереке қарсаңында ақтөбелік дәрігерлер қазіргі отбасылардың ең өзекті мәселесін ортаға салды. Ол ұрпақ сүйудің жайы. Ақтөбеде қазір 140 әйел жасанды ұрықтандыру кезегінде тұр. Биыл 32 квота бөлінді. Аталмыш тәсілді қолданған 18 әйелдің бесеуіне ана болу бақыты бұйырып, олар өз нәрестелерін күтуде. Мамандардың айтуынша, әйелдер арасындағы бедеулікке инфекциялық аурулар мен ретсіз жыныстық қатынас себеп. Облысымызда ерлі зайыптылардың 15% бедеуліктің зардабын шегуде, оның бірнеше себептері бар. Бала туға қабілетті жастағы қыз-келіншектердің денсаулығы жарамайды. Мәселен, әйелдің жұқпалы дертпен ауырғаны, жыныстық қатынаста ерте бастауы, жасанды түсік жасатуы да бедеулікке әкеліп соқтырады. Дұрыс тамақтанбау, темекі тарту, күйзелісте әсер етеді дейді мамандар. Дәрігерлер жастарға отбасын құрған бойда жоспарлы тексеруден өтуге кеңес береді. Бір 10-15 жыл бұрын біздің академияда бедеулік бойынша жұмыс жасалған, ғылыми жұмысы. Сонда осы біздің Ақтөбе облыста бедеулік неке 17% болып шықты. Ол уақытта Қазақстанда орташа 15-16% болғанда. Енді бұл немен байланысты деп ойлайым. Бұл деген осы ғылыми жұмыс болып, дұрыс зерттеп, бұл жұмысты жасағанда адамдар келіп, бұл деген жоғарылау болуы мүмкін. Но бірақ орташа келгенде 16% семьялардың 16% бедеулікпен бедеулік кездеседі. Бір жыл бойы жүктілік байқалмаса әйелге бедеулік диагнозы қойылып, ол есепке алынады. Кейін зертханалық тексеруден өтіп, қосымша қан тапсырады. Дәрігерлердің ем-домы түбегейлі көмектеспеген жағдайда ғана экстра корпоральды тәсіл қолданылады. Баланы жоспарлау, мына күйеуге шығып атқанда ЗАГСқа барады ғой, ендігі күнде акушер-гинекологтарға біздің поликлиникаға келіп, дұрыс консультацияда дұрыс кеңес алып, өзінің қандай пландары бар, сол бойынша кеңес алып кету дұрыс деп ойлаймын. Бала кезінен инфекциялық аурулармен жиі ауырған қыз баланың аналық безінің қызмет әлсірейді. Сондықтан қыз баланың болашақ ана екенін ескеріп, оның денсаулығына ата-анасы мұқият қарағаны жөн. Қазір облыста жасы 34-тен асқан бедеулік диагнозы бар 140 әйел порталға тіркеулі. Олар да эко жүйесіне жүгінбек. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Түнгі жаңалықтар реті осындай болды. Рейка ТВ.кз сайтынан өзге де жаңалықтарымызды біле аласыздар. Сау болыңыздар.